Кышыны түзәте алмаслық хаталар ясарға нәрсе мәжбүрите. Юлдан тайпылған ұшырақта да ауыр сынаулар үтіге қорамастан бір де зорланмышы тұрмыш елін нешік дауам етірге. Эфирда тайоның ұқтас тапшыру. Есенімсіз. Хайлы кеш мұхтарам қонақлар. Алда еңғыраған фикірге қорашығызны теймелер ұшада жеткер аласыз. Ешілге басып келешуғызны, қызылға басып келешмеуғызны, оқ бетарафлық нейтралитет белгісі. От тюрьмы и от сумы не зарекайся, дилер. Тюрьмеден шыққаннан соң неше кетіп, енеден ғоди тұрмышқа юрақлашырға. Рафиль әфенде, бар ма бізде міне тюрьмеден шығуға кішілерге ердем тер үшін адаптация шырында болса да нендейдір махсус орган айтек міне? Менің айткенше, бүгін хүкіметнің законы жоқ. Ол закон айтырға бұла ресоциализация деп. Шыққан кішілер өз-өзлеріне қалалар. Оларға шықтыдық қойсындыр әтесі бар, әнесі бар, қатыны бар аларға беке. Әқойсы бір шыға ол ұзы үш тұрға орны ең, үшлерге үші ең, бір кінге келеме, алмайлар. Ол егіт бір, екі, үш ай жүрейді, или жинаят үшлі башлай. Или енді яңадан үшләп түрмеге өзі қойда, шақтанып қойда, анда ашатығалар үшін, тәрлер бітіне бірі бар. Но хүкімет кредиторға тиеш түгіл. Шоңа көре, мына Советтар Союзынан қайтқанда ол уақытың куваты деген сөзлері бар ие, общежитие берәләре, хәзір аның түрін анытылар. Бұл кішілер алар бик көп. Олар бит хәзір 8 мың почти отыралар біздің егітлер, яш егітлер. Олар бит отыру орнына түгіл хәзір қызлар біле жәріп, балалар таптырға тиеш кішілер бетінде. 30-40 яшылар отырады. Шыққайса бір күнге келетмейлер. Проблема зор. Азат әфендім, ең бірінші түрмеден шығуға нендей проблем бұлар білен ұшыраша, ерікке шығуға? Ең бірінші күші түрмеден шығуға тұрға ұрын, көбісінің ішке ұрнашу, кием, ашарына ризық. Документларын, паспортлары, СНИЛСлар, шушы полислары, шушы ең бірінші проблемалар шушысы. Ну, бойынды, әлі тігі паспортларын нешіктір бюрократик проблемалар көбік. Сіздің ешмағыз, нәрсе білен ердем етті? Біздің ешма, бірінші біз кішіні қаршы алған күннік, қаршы алуға башта шатабыз кішіні. Қайнар ризық шатабыз. Кіші қайнар ризық. Әлі бұл ең ғады, ең бірінші адамлар. Міне біздің бүгінгі күнде, бүгінгі нәшалтатылар, біз нешік администрацияда, муниципалитет, нешік үшілі ала бұл үшілерін алып бара, бізге де жіберігіз, бізге де келсіндер, бір районнан шалтыраттылар. Мен айтам, кіші шықты, кішіге бейт сразу ашатырға керек. Ашатырғызға бар ма сразу тау? Йоқ. Кейімін керек. Робы білен шығалар, шуландағы отырған кейімі білен. Кейімі керек. Құндырға керек шулық күнді қоядыр. А пока ол біздің бюрократия, баралар екен болмыш центрға керек документлары, документлары ең екен бара документларын шыда, ол күні қоя қонырға тиеш кіші. Қоя нәрсе алып ашырға тиеш. Бір қайда бейді бұшқа шатмайла. Ескендер, бұл бет енді көптенгі проблемалар. Бұл бет міне бүгінгіне барлыққа келген проблемы түгіл. Бұл проблеманы дұрыс айткенде... Неше көтермелер бұл проблеманы? Бұл проблеманы көтерелер еді, оны бар еді біздің. Міне Қасым Бабай бар еді, оны түрме мүфті еді пертелер еді заманында. Қасым Бабай енді оны әкірінгіне башлап жібергенлер еді. Ол башта мүсілманларыны түрмеден қабыл етіп, көп мүсілманларыны орнаштырып, шулай іш беріп, нәрседір оқшасын беріп, тұрырын әзірлеп берді. Оның айтқан сөзі бар еді, мен өзімнің орынға міне Азат Ғайнетдиновны көрем деп, міне Азат оның байрағын көтерді, әм ол аны енді бүгін бұл программаны зұррақ дәрежеге көтері, шынып та. Бірі қызық әйбір бар, әйме? Міне кіші түрмеден шығай ма? Түрмеде ол әлігіне бітінісіне де керек еді. Оперативникка да зарплат алу үшін керек еді, итке де сияқ алу үшін керек еді, тігі вертухайға да, неден сақлаушыға да, қызмет хақ алу үшін бітін кішіге керек еді. Міне шықты түрмеден, басты, орт қабырылып қарады, ол шындағын аңлады. Ол бит әлігіне керек болған, қазір ұжы бір кімге де керек түгіл. Алда шын барлық, міне шын дейме, артта романтика қалған шекілі. Мен білем шынды кішілеріні, ол біздің мұнаш ол адаптация өзегінде болды. Менде 3 сағат ерікте болдым дейді бір тапқыр. 3 сағат ерікте болған кіші, әйме? 3 сағат ішінде алып кеткендер еді, ол яңадан юқа шықты. Қорқыныш әйбірлер сілесің, Искендер дұрысымен айткенде. Ол шынапта тұрмыш көпке қорқынышырақ біз ойлағаннан, сіз көргеннен. Бүгінгі күнде нәрсесі бар, міне ақтық уақытта көреміз. Түрмеде отырып шыққан әлі надзоры бітмеген егіт Нижнекамскіда Гүлшат Күтенкованы өтірді, жинаят істеді. Бүгінгі күнде ол ярар өзі кірер келі түрмеген жинаят істеп, мұнда бітелі бар.
потерпевшая сторона, возможно, бы тяли куп машины отшлены, анда бит утрошлар таке кибеттен сотовый телефон на урлап тугел утрамилар, анда бит хар шинче кше кшу утрабу утрошлар куп. 90% хаяхан кше шуша оракага бирле, оракага нишек бирлелер шига, анын 800 сом акча сабран шига утрамедан шиканда подъемный дебатлар индулакша. Шуша ақшасына кіші қарай, менің бәрі бір нәрсе ең, бұйт то, что бұйт, на русско это авось деген шекілік, шул ақшасына шелер. Шулық күні қайсылар жіне әршілі, шулық күні. Үш сағат дегенде бараның түрлісі бар, үш ай дегенде бар. Мұнда күтіп тұрға керек, мен күшіне түрмеден шыған. Оның реабилитациясын түрмеде оқ башларға керек. Түрмеде оқ әзірле башларға керек. Кішіге бәлкі документлары болмаса, анда әзірлеп шығарырға. Кішінің анда не болса бөлмелер болырға тиіш. Түрмеден шыққаш нешік ешермін мен, нешік өзімнің ақшамны бітірермін ме, жиермін ме, қоя бітір, нәрсе алармын ме екен. Нешік кішілер білен оралашырмын екен. Анда бет кіші екінші планеттан қайтқан шекілі бола. Онда не анда бір закон, мында екінші закон. Мында қайтқан шаңарға бек баш бек сәйір еттіріп қарап тұралар, аңардан нәрседір күтіп тұралар. Шоң үшін кішінің айшы отыған да көтеріле башылай. А кіші аңарға әзірленірге керек. Йоқ, тиеш, тиеш деп әзейме. Міне ана Рафил әфенді дәйтті әйме. Тиеш ол. Әмі мұңа Рафил әфенді дәйтті закон йоқ дейді. Әлігі күнге қадар закон қабыл етілмеген әйме. Шоңа көре тиеш деген уақытта аның бет әлі финансированиесі болырға тиеш. Финансирование болсын үшін законлар қабыл етілерге тиеш. Яғни бұл зур программа. Үш колонияда біздің бұл үш әкіртіңіне баштанып бара. Ол адаптационный отрядлар деп атала. Ул тегі міне баштап жіберіп маташалар болшын. Әрі тәкәнімді өзіңізге, сізге ауыр болды ма ярақлашырға? Біз мұнда сүйлеміз әмін сәрінің тыңлап тұрамда. Міне, мен шын айтас келеді, түрмеде кем ұттырмай, ол аңламай, мен анда сүйлеп кіне аңламай. Міне, түрмеде, мен әмін өзім ұттырдым, түрмеде ұттырам вақытта, онда оракыда шыттым. Мен шу орак орқасында келіп ұттырдым мен түрмеге. Бүттін әстәсімден тұры келді, әттірме ұттырғаш, ұмтыласың, ойлесің, башында анда сен ойларға вақыт береді, вақыт көп көп ме отырады. Мен шында мен өзім сразу нешікте айтайын дегенде ислам дейді принимать еттім мен өзім. Исламға кірдім. Мен сол Алла Тағала ярдәмі білен, мен қазір мен сіздің алдыңызда асып тұрамын. Алла Тағаланың ярдәмі білен. Я мен шында ойлайсың, ойлайсың, шығасың да ойлайсың, башында ойлайсың, ойларға вақыт бик көп. Мен сол вақытта мен ішітті мен қазір біттінде көптенен келеді түрмеден шыққан кісі кімге керек ме тейлай бұлай шықса юғала керек керек мен әмді әйткен сөздер дұрыс сөздер олар үш кіші үш күннен де керек керек кіші бір атынан да керек керек но мен сондай ішітті мен бір сыра деген сондай не организация бар ярдәм ете түрмеден шыққан кісілерге нәрсе деген ярдәм ете деген деп ішітті но оның нәрсе екен нәрсе екен әлі оңа бітірмейсің юғысе онда ондағы ол организатор ұйыстырған кіші өзі біздің арада бірге мәчітте оқып берген іптәшіміз Азат әфенді болды. Міне аннан соң аның жанына келіп мұражат еттік. Демек Қайдыр ғайләге туғандарға барғанша сіз бірінші шунда бардыңыз. Шунда барасың. Міне ол бит ғайля міне ол көптен келтірген сөйінде ғайляда ол бит туғаныңа барсаң туғанда сен үш күн әкім тұрасың. Үш күннен соң уже керегің жоқ. Аннарсың күшінің түрмеде отырған уақытта ілімтәлер юғалған бола, туған тумаша білен де ілімтәлер юғалар. Чынки ол бік яқын күші түгіл, аннан ғырурланмайлар аның түрмеде отыруы білен, әйімі? Ол бір кімге де керек ме, шынлап та? Міне шул уақытта... Міне университетесім келе, өзімнің тұрмыш тәжірибесінден қорап тұрып, міне бұй егітлерге, иліге илі, 50% шыққаштың бәрі бір шушы шәсілері келе, шушы вот алда нешек әшелер шул тұрмыштар шулай барастары келек, керек әлігені. Міне бұ адаптация деген әйбір, міне бұ реабилитация деген әйбір. Міне бұл ұшу керек, міне шушынды айрат абы кібі кішілерге. Өзінің тілегі болған, өзгәресті келген кішілерге гіне керек. Кіші әгерді, міне біздің мұнда нәрсе. Көпі кішінің шынды тілегі ұянам екен, мұның тұрында біз сөйлеші, біз дауым тіріпіз, міне видеозманы қорабызы ғалек. Бисмиллахиррахманиррахим, Татарстан мүфтияті Ярдәм фонды һәм офсин бердәмлектә булып зур эш алып баралар. Ул эшне 2 ел элек Илдар хәзрәт Байзитов башлап җибәрде. Татарстанда төрмәләрдә билгеләнгән имамнар йөри, рухи тәрбия дәресләре биреп, ислам дине нигезләрен аңлатып, кешеләрдә өмет уята һәм иреккә чыккачта
алар югалып калмый. Демек, ул бир яктан дөрес. Менә дөрес, бик дөрес әйбәрәйме? Дин бик нык ярдәм итә. Әмма динле кеше дә барыбер аны да кемдер кабул итәргә кирәк. Әгәр дә аны яхшы дөрес урында кабул итеп алмасалар, аның кулына корал тоттырып, аны тауларга да менгереп җибәрергә мөмкиннәр. Шуңа күрә аны да дөрес кабул итәргә кирәк. Менә мин тагын Рафил әфәнденең сүзләренә кайтам. Монда булырга тиеш закон. Һәм закон нигезендә бу дәүләт поддержкасында, дәүләт химаясында булырга тиеш. Ни өчен? Ул кешеләр бит урамга чыгалар имә, ул урам буенча бездә йөрибез, безнең балаларыбыз да йөри. Бу минем мин читтән генә карап калам дип әйтеп булмый. Без җәмгыят эчендә яшибез, һәм җәмгыяттән. Без барыбыз шушында яшибез. Хөрмәтле кунаклар, 2017 елның июнь ае мәгълүматлары буенча Татарстан төрмәләрендә 12500 кеше утыра. Россия буенча тоткыннар саны 600 мең. Ел саен төрмәдән 5000гә якын кеше чыга һәм аларның 65% кире түрмәгә эләгә диелгән. 65%. 5000-ы Татарстанда дигән әйбер инде. Бүген көнгә кертенгә саннар үзгәрә, 4000-нән артып китә инде бераз. Шушы хәллек 4000 кеше чыкса, 4000-дә ничә йөз анда? Татарстаныбызда менә ничә проценты кире кайта? 50% санагыз инде. Менә ул рецидив җинаят 50% бездә. Менә ул кире кайтмас өчен, кире кайтмас өчен, кире кайтмас өчен. Менә безнең кебек кешеләр кирәк. Без менә монда сез менә бу передачада сөйләп алып бара кирәк. Менә алар менә әфәнде, без шуннан да шын күңелдән сезгә ихласлыгыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки бүген безне караучылар өчен шуннан да бу зур мисал һәм ихласлыгыгыз өчен аерым бер рәхмәт әйтәсебез килә. Менә сез сезнең белән бергә булган кешеләр арасында күпмесе, күпме кешеләр яңадан тормышымы үзгәртәм дип чыктылар. Үзгәртәм дип чыктылар. Әйе, менә чыгалар үзгәртәм. Күп иде мондый кешеләр, сезнең кебек кешеләр. Күп, ну, күбесе шулай чыга, күбесе чыга чыга. Күбесе чыга да, менә менә алхамдулла Аллаһка шөкер, Азат әфәнде менә сыра дигән шул дине ачты, менә барлыгына чыккач, безгә мин үзем менә үзем әйтәм, чыктым да, мин урамда калмадым. Менә Азат әфәнде урын бирделәр, киим бирделәр, ашарга, чәргә, эш тәкъдим иттеләр. Яша, алхамдулиллаһка шөкер. Менә шуның кебек. Бит ул бөтен 4000 кеше сезгә килә алмыйдыр бит ул. Юк, бүген көндә безнең общежитиеларыбыз, тораклыбыз тулы. Казанда безнең 2 квартира. Менә башкаларга кая барырга, моның турында сөйләшү безне рекламадан соң дәвам итербез. Татарстан яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Біз дәвам итәбез. Сәйдә абыстай, біз менә рекламага китерә алдыннан монда бик күп сөйләштек инде. Имә төрмәдән чыгып тормышын яңадан яхшы юлдан башларга теләгән кешеләр хакында. Менә нәрсә беренче чиратта ярдәм итәргә тиеш? Менә нәрсәне башларга кирәк? Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлбәттә, тоткыннан кайткан кешегә без тискәре дә карарга мөмкин. Яратмыйбыз да алай да. Әмма без барыбыз да Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре кайткан кешене менә аннан тоткыннан чыккан кешене карарга кирәк була. Заводтан эштән кайткан кебек. Иге кайтты, гаиләгә кайтты. Гаиләгә кайткачыннан иң беренче шаулап, гөрләп, туганнарны җыеп, дусларын җыеп, бер вакытта да табын үткәрергә тиешле түгел дип саныйм. Ни өчен дигәндә, хәзерге вакытта аның өстәлендә хәрәм керә. Шуңа күрә әле бу кеше кайтып тынычланырга тиешле. Ул андагы булганын әле ул бер ай буенча да онытачак түгел андагы хәлләрне. Без бит әле белмибез аның нәрсә күргәнен. Шуңа күрә идәге булган кеше әти-әниләре, җәмәгате, туганнары аңарга элек ул ничек булган, шул киенчә матур итеп тыныч кына тормыш кына тыныч кына яшәргә ярдәм итәргә кирәк. Хәтта ашауларын да сорарга тиешле түгел хәзерләгән кеше. Анда нәрсәләр пешерәләр иде фәлән дигән дип. Ши борыш рассольник кебекләрне пешермәй дә торырга кирәк. Шын татар ашлары минемчә хәзерләп гади гына пешердең ди. Шуннан соң инде бу арып кайткандыр дип диванда жаткызып кына түгел, аны эшкә тартырга кирәк. Мисал өчен син пилмән ясыйсың икән, әйдә балам, кулыңны әйбәтләп кенә җүдә миңа итләрне салып тора әле дип үзеңә тартырга кирәк. Ул тыярга тиешле. Син бу гаил ул бу гаиләгә кирәкле кеше. Бәлки ул бик яхшы ата булып китәр, бәлки ул ана шулай яхшы булып китәр. Аңа нәрсә кирәк? Җылы сүз кирәк. Шуңа күрә иптәшләрне монда китерми торырга кирәк. Урамнарга чыккан чагында да контроль булырга кирәк. Контроль дип нәрсә дип инде? Кемдә булса аның белән янәшә сөйләшергә тырышырга кирәк. Минемчә, ул килешәм ул кирәк. Но менә монда тагын бер нәрсә бар бит. Менә төрмәдә утырды, утырган кешеләр арасында төрлесе бар. Ул төрмәгә утырганда, аны семьясы кала, семья кала.
Бүтін әсел, квартирда бар, балаларда бар, семьяда бар. Әчігі аңғылғанда қала, бір нәсе, қатындай, баладай, квартирдай ек. Мен анырған іштерге, мен әшінің үшін, мен Азат әфенді ұйыштыған кебек ұйышмаларыны зұрайтырға керек. Онда мен әчіккен кісер, мен әлі, мен әлі, 4000 кісер апызды, мен әлі, 100 кісер жіксін бүгін. Оларға ұрын әділерден ұл ұйышманы зұрайтырға, ұлғайтырға керек. Мені оларға ерде мітерге керек. Мені ұзған передаші яздырған уақытта, ұзған тапшуыны яздырғанда, біз Рафил әфенді білен сілешіп тұрдық. Ол айтты, реабилитация қам адаптация өзәгіне келген кішілерді рецидив кері қайту. 3% дедігіз болса керек, айым Рафил? 3% азатта. Мен нәрсе дедім кейді, хүкімет оңлап бітірелмей біздің бір ой отырған егіт 30 мыңға түсе бүгін. Бүгін пенсионерлер 8-9-10-15 мың алды. Шоң күрі хүкімет оқша береге тиеш. Қарағызары бүтәрелері, нашелешкі бар. Мұна қойтқаш бүгінші қарға орны оғаның. Бір кімге керепмей ол? Бірі бірі ол. Шоң күрі бұрға тиеш, нашелешкі бетәмі мәні. Жықтап шығарға орын, қойнар шай береге орын. Онлары үлік бететәмеш, барығы кіретірға орын. Оларыны біз зұр шәрлерді ясарға бұлайынды. Кубақшыра кетмей хүкіметтің маңғар. Ну, аның үшін Рәсейнің ғаздуымысына закон керек. Мен де үш күн үлік болып қайттым. Онда мұның торында оларға ұрилар, ну, ақша ек дейлер. Ақша әшілің егітлерін ұтырған үшін 30 мүн ой сайын торы келген. Ол ақшаның бір кем қарамай. Ол ақша қайтырай біз хүкіметтің өзіне. Мені бұл, мені мен байды әттемінде, мені шымды, мені мұнда сүйлешілеріне көбірек ұсырға керек, көбірек болдырға боларына. И, мені ол қазір түрмеде отырдылар, мені қазір олар, мені мен сүйлегеніне іштелер, да бұл қара бұл бұратыны білеуіз етпіз. Бұл дүрсілі, дүктәлі дейлер, и олар ұйға батта, қашта қойда барға, ұранда, тегінде нәлі өтті көл. Мені қаман шоу Азат әфенді яна бар. Кім нешік шыға бітәлі Айрат әфенді? Омар абай, мені түрмәден шыққан кішілерінде бүтінсі түрлік кішілері бұла шылай да сөзлер елі. Мені түрмәден шыққан кішілер ерікке әлі яғызланып, психиоктан тұтырқсызланып, шығушылар бар деген сөзлер не дәрежеде тұрмышқа тұр келі? Анды кішілер көп. Шының үшін әйтті башылаған еменде. Ең түрмәден де башыларға керек. Шылшақ андан шыққайш кіші бетіне дұрыс әйтілер. Ошарға керек, кейім керге керек, қонарға керек, қайбір кішілердің ғайласы да бошын тартағанғырдан. Шоң үшін ол өпкелеу кішіде зоқтырға мүмкін. Шоң өпкелеуден де. Шоң үшін мұнда түрмеден башылап, шығудан қоршыларға, хәм аннары ең әз дегенде шол 1-2 ел аңарға ерден берге керек. Ол андан кетсе де, ол тулатырақтандан, общежитиядан кетсе де, оланда қойтырға мүмкін. Дегеміне бар бет анонимный алкоголик дейлер, олар ішмейлер енді, дұрыс яшейлер, лекен олар елға бір мәртебе жей, екі мәртебе келіп кетелер, сілешіп кетелер. Өзлерінің башыларын, ойларын текшіріп, көңілерін бұшатып, анда жиылған проблемаларын шешіп. Шоң мұны шақта кіші адаптациясы жеңілерек бұларға дейді. Ислам дейінде зәкет деген бар бізіне түшінші. Бізінің бет байларымыз да бар. Мұны шушы байларымыз шоңа тұрыр үшін ақша азырақы беріп болмай мекен, аларыны табып болмай мекен, аларыны сүйлесіп болмай мекен. Әлі мұнда ұзақшасын тұрғына түгіл бет, ана ішке олы тұрында да мұнсы зұр ақшылар керекмей. Кіші ялғыша әйдәміне мұнда ақша дұрды. Мұнда ақша керек шуша общежитие сынағына. Алар бейт міз инвалидлар түгіл. Қарағы сізден Айрат абайға, Субханалла тегі. Алар бейт іштетірған кішілер. Ишлерге әзір ма? Мұне олар көбісі ішлерге әзір болып шығалар? Біз алабыз өзі бізге ішлерге тілеген кішілерінігіне. Ғумен, бүгінде біз сілешеміз, яңа тұрмыш башыларға тілеген кішілер тұрында, шылай бе? Міне, бүгінде, нәсігесім келе, әйтілер бі біздің татардашымды мәкәл бар, ана сөті білен кірмегенін, тана сөті білен кірмейділер. Аның бар шындайлары, міне... 1-25% олар шыққанды оқ білелер бір айдан шында қойтасын. Олар бүтінде шығарға ярамай тұрған 20-25% халық бар, міне, шындап та, бүтінде шығарға ярамай. Шыға екен, кетіп тұрып, қоршаларға да тағын алып кіріп, отыртырға керек. Міне шылғына, айымы? Олары құртыныш. Міне ол құртыныш, мен олар білен ұшырашқан кіші. Неше проценті кері қойды? Қатын қызларын түгіл әйте алмайым. Шылай ұқ ма, мұна ерлер көбі көк ма? Ебі ма сайырма? Ол қалі түгіл түгіл әйтем. Қатын қызлар ақылырақ. Бүгін күнде бізге қатын қызлар шылай келе башадылар, мәжіғеттілер. Оларының қәлілері тағы да ауырырақ. Тағы да әнерсе де ауырлығы? Ауырлығы мәнерсе де. Мұна бүтіншірде ішке әкірге келесің, справка на судимость графа.
Китеп шыға бір кішіні қоя бір қаяшқа алмайлар. Но бұл ерлерді де шулай. Йо, ерлер атының түрмеде отыруы әлі ол нормал көрініштен ала. Әмінде қотын қыз отырған. Нормал көрініштен ала. Әлі ол біздің елде нормал көрініштен ала ол. Біздің елде, біздің бітіні бізде кімніңдір ғайлесінде, туғанында бітіні бізде де бар, айымы олай бір. Кімдір өзі отырған, біз аны ұздық көбі біз, айымы? Шоңа көре. Әміне қотын қызны қон қарайлар да, аннан соң бит қотын қыздар алар уақыты екпілен отырмайлар. Аларның анда өттірудір анда шондай зур аларда статьялар, шондай статьялар білен отыралар көбі шырақта. Мен айтты бит башта, квота деген сөз керек. Урысша, татарша квотаны айтелмемін мені. Квота, мені келді, қоя келді, трудқа келемі, минсосқа келемі, қоя келемі. Оңыр бі айтылға дейшілер, сен борасық үшке мені мұнда. Онда оны олырға дейшілер. Онда олмасалар, оларыны штраф береләр, мені сәр айтыр екен. Мені мұнда, мен тігі айтам бит сізге, исправ работы деген. Мені әгер де шушы законда өзгәрістер кіртіп, исправ работыны баштап жіберсек, біздің ол получается, келіп шыған ішік, кішіге жинаят ішіледі берділер, түрмеге де отырттылар. Көп мүдір уақыт тұрғаннан соң, әгер де нарушениялары болмаса, тігінде ішілесе түрмеде, өзінің характеристиклары бәді бетсе администрации, шығырға берге керек кішіге возможность сразы тігі удоблен түгіл, алданырақ ерекке шығарып жіберу түгіл, потому что кіші шыға да жоғалып қала. По приказному порядке тогда исправ работы на шкеурнаштрап. Халықына үшпенті үмінті қызмет орғынлары ердімі білен 250 жылы кіші шықарын аштырылды. Бұл үшпенті үмінті қызмет орғынларына келіп жүрішкен бір жағатлар санынан 43% тәшкелетті. Жұмысында айтып еттірге керек, республиканың үшпенті үмінті қызмет орғынлары үш берушілер бірінде ұзара қызмет тәшкек алып бара. Әлегі үш берушіге жасау та учрежденесінің азат етілген кішіні үшке алып, аңа қызмет халқы түбе ойынша шығынларының бір үлішін компенсациялау тәртебі негізінде башқарылар. Шулай айтып, әлігі шаралар қысаларында 2017 елда 55 кішіні үшке орнаштырып болды. Әйтек, ұзған елдардан әлігі категория затларының үшке орнашу саны 28% тәшкел етті. Әйінде 2016-2017 елдар білен шағыштырып қарағанда, бұй елдарда әлігі категория затларының саны 45% тәшкел етті. Айрат әфенді, әбіне сіз көп уақыт өзді үшке орнашыққан шек, қойсын көрдіңіз? Мен үшке орнашыға олдан ұқ, әтем мен сізге әтті өтті, менде мен Азат әфенді өлен түрмеде бірге намаз ұқып өлдім. Мен әшінден ана келіп тіләштім, Азат әфенді шылай-шылай, біз со, Айрат, алып шығабыз, үшке орнашыдан қолын, алып шығуға мені алып кетті, мұнда лайшырана кербе деген ауыл бар, шында алып кетті, үшке орнаштырды, тұрға орын берді, мені чистапа стил, бүтіне орын бар, үшіле, все. Көпі вақыт ұзды? Бір вақыт, мен бір күнде вақыт мұ? Жоқ, көпі вақыт ұзды шыққан ғайын. Шыққан ғайын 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 бір ел бола. Міне, Рафилан, үйлендей кішілер болғанда, үнді үйленірге дәлігірген, Әретвен. Міне, шушынды кішілер болғанда, бәлкі біз дәулетке ғына түгіл, шушынды үйшмалар да бұлырға тегіштір, шетелер де басқа жерлер де бұлар, бір бір сөйлер кетті. Ну, бір Азат әфенді, түрмеден шығып, яңа тұрмыш башыларға тілеген кішілер үшін нәрсе тойын ұлттасы болырға тиеш сіздің фикіріңізше? Мені шушы айтып кеткен әйбірлер біздің. Кішіге іш беріп жібер. Үйленді дей, тұрмышқа шықтылар дей, тұрмыш бара. Бәрі бір тұрмыш болғаш түрлі уақыт бола беті жәмәғат. Мені қатын қыз азырақ тілін тұйсайды, әлі бет ол. Ашуы келген сайын, сен не нәрсе кетесің сон, сен біттірмеді отырған нәрсе деп қоя. Міне мұндай сөзлер бұлырға тиешілі түгіл. Никақтан сын, никақ бұзылырға тиешілі түгіл. Әзгіне болса да тілі бізіні тұйы бірақ, ешерге қатәтленерге кере. Зүр рахмет, бұшыннан да жәмғиәттіңізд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 
ортасы болырға тиеш? Түрмеден шыққан ішітілен кішіні хүкімет қолда көтеріп жерге тиеш. Әрі бі демографиски ямаға әлексек, ішілер жетмейешек. Қазір әлі алмайлар тегісі, потому что көпкіне заводлар тұра, көпкіне нәр тұра. Келіп жетеріміз әрі, олар жетмейешек. Әрі біз оларын өзіміз барып алашақ ұстырмай анына. Ең біріншісі ол физиологик яқтан, ошау, жықлау.
Икенче яктан тиге безопасность, кием, йорт, жыклау. Ишинче яктан бул жамагат. Мени бу жамагатта каршаларга тийишлер, менин дуслар буларга тийиш. Дүртүнчүсү ансы инде мени кыши итирип, хис итерге тийишлер, жаратырга тийишлер, сиерге тийишлер. Ушул шакта кишинин көңүлү да ачыла баштайт. Андан гана самореализация болуп чыга. Мына мында кишинин тилеги болсо, биздин біздің иліміз государственные власти аларға ярдәм етсе, өзінің беті білен бұрылса, шол шақта мұндай кішілер, ярдәм ететін кішілер, олар табылалар. Бүгінгі тапшырубыз пайдалы болған деп шанасы келе, сау болашабыз, есен емен болығыз.